тілдің әхмиетін, сол тілді пайдалану ұсылларын біз елі де жетерлі дәрежеде білмейміз. Тіл бұл біздің мәдениетіміз бінен жүді тығыз байланыслы. Тілде біздің тарихымыз өз сәулесін табады. Тілде біздің әдет дәстүрлеріміз өз көрінісін табады. Міне сол біздің әдет дәстүрлеріміздің, тарихымыздың жиындысының көрінісі бұл тіл деген. Солықтан біз тілге жүді бір үлкен құрметпенен қатынаста болуымыз керек. Себебі ана тілім дейміз біз сүйсініп. Ана сөзі санаулы сөздерге қосылып айтылады өзі. Осы сөздердің арасында мәнілік, жақынлық бар. Біз көпшілігіміз елі ұсыны жетерлі дәрежеде түсініп, жетерлі дәрежеде сезініп отырған жоқпыз. Егер ұтыбар берсеңіз, біздің сөзіміз, біздің жәмиетте тұтатығын орнымызға, жасымызға лайық болу керек. Біз базда бұған онша ұтыбар бере бермейміз. Демек, тілді пайдаланған уақытта біз өзіміздің жас өзгешілігімізді де, сөз таңлағанымызда біз жас өзгешілігімізді де, сол жәмиеттегі орнымызды да, сәубетлесімізді де, һәмме нәрсені есепке алуымыз керек. Бүгінгі күнде тілімізде сол кетіп отырған ең үлкен кемшіліктердің бірі адамлардың өз пікірін баяндаған уақытта сөз өздерінің таңлаған сөзіне онша ітібар бермеуі. Басқа тіл бірліклерін қосып айтуы, ямаса сол пікірді жеткеруде сәйкес сөздерді таба алмай, оның орнына паразит сөз деген бар, не? Демек, сөйтіп, солай етіп деген сөздерді қолдануы. Не, бұларда сырттан қараған адамға жүді ерсі тұйылады. Тіл бұл милеттің рухы. Тіл бұл милеттің милет екенін дәлелдейтін белгі. Егер біз өз ана тіліміздің тазалығына ітібар бермесек, тілімізде бар болған тіл бірліклерін жақсылап өздестіріп, өз пікірімізді анық тынық жеткеру дәрежесіне ие болмасақ, бұл біздің сол бір халықтың уәкілі сипатында да, бір өз елінің бір перзенті сипатында да біздерге сөз келтіретін нәрсе бұл. Ең бірінші кезекте біз өз пікірімізді айтарда соны қысқа анық тынық жеткере алу ұқымына ие болуымыз керек. Ана тілім кеулің нұрға сақидым, мың жырласан таусылмас тарипің, сен жеткердің әйем әсір бітігін, анам Томаристің мәртлік тарихын дейді. Сол шайырлардың қосқыларында да тіліміз тарих айнасы екенін тарипленген. Қосының жұмағында Нәбира апа айтады, сен бар болсаң, қарақалпақ бар болар, ала мойнақ дутарларға тар болар, сен бар болсаң, хауазымыз мәңгілік, әр перзентің қатардағы нар болар. Демек, қатардағы нар болу үшін әр бір перзентіміз, бір алпамыздай азамат, қызларымыз гүлпаршындай ақыллы, ивелі болу үшін біз оларға тәрбие береміз. Тәрбие бұл тіл арқалы беріледі. Соның үшінім, біз тіл тәрбие құралы, тіл қалқымыз тарихының айнасы, тіл мәдениетіміз айнасы, бұл біздің ең зарур қарым-қатынас құралы. Солықтан да біздер тілге үлкен хүрмет, ізетпен қарап, оны тілімізді және де байытуға, оны ұрауажландыруға әрекет етуіміз керек.